Тарих Агай. Біздің жас жанкүйерлеріміз Барселона, Реал сияқты атақты футбол командаларының әр ойыншысына дейін жатқа біліп, тарихын тақылап тұрады. Осы орайда өзіміздің ярыш, яғни жарыс командасының 1913 жылы ресми түрде құрылып, Қазақстандағы алғашқы футбол клубы болғаны, жаңа Семейдің футбол командасымен бірінші рет ойын өткізгені, құрамында Мұхтар Әуезовтің жартылай қорғаушы болғанында біле жүріңіздер. Ендеше қазақ тарихындағы алғашқы футбол клуб туралы қысқаша ғана ақпаратты бере кетейін. Бастаймыз. 1914 жылдың 16 наурызында фотоға түскен команданың құрамында 24 ойыншы болды. Ғабдұрауф, Сайфуддинов, Митхат, Мирсалимов, Молдабаев және Салах Хисматуллин, Ғабделғазиз Кәрімов, Омар Насибуллин, Мұхтар Әуезов, Зиядин Рыспаев, Ғұсман Ямбушев, Янус Нығмадуллин, Мұхаммед Сейдашев сынды футболшылар көз алдарыңызда тұр. Фотода тағын таныңыз, жаза кетіңіз. Бұл сурет Қазақстандағы бірінші ярыш футболшылар командасының ойыншыларының фотосуреті Рахматулла Елкебаевтың қызы Халиданың қолында сақталған екен. Сонымен қатар, алғашқы футбол командасын құруға атсалысқан ұстаздың бірі болған Рахматулла Елкебаев Қазақстанда тұңғыш жетім балаларға арнап мектеп ашып, оның 5 кластық мектепке айналдырған және республикада бірінші футбол ойынның басталуына, дамуына үлес қосқан екен. Рахматулла Елкебаев 1912 жылы Семейде Оян Қазақ өлеңі үшін сотталған Міржақып Дулатовтың қорғаушысы болып сотқа қатысқаны белгілі. Ярыш футбол командасының эмблемасының 24 данасынан тек бір ғана данасы сақталған екен. Жақында осы эмблеманы Қазақстан футбол клубының мерейтойына орай Семей қаласына Германия азаматшасы Рамиса Нигматулина арнайы тарту етіп, татар қоғамдастығы орталығының жанындағы мұражайға өткізілді. Сонымен қатар, 1913 жылы олимп және спорт командалары пайда болды. Бұл командалардың қалыптасуына және жетілуіне Николай Иванов, Евгений Попов және Николай Соколов елеулі еңбек етті. Ярыш командасының белсенді футболшысы капитан болған Юнус Нығматуллин 1919 жылы қызыл терроршылардың қолына түседі. Қашып шықпақ болған ол Қытай шекарасында шекарашылардың қолынан қаза тапты. Құрметті көрермен, осымен біздің еліміздің футбол тарихындағы алғашқы футбол клубтары туралы қысқа ғана ақпарат осыдай болды. Ал сіздің Қазақстан футбол лигасындағы сүйікті командаңыз қандай? Комментарияға жазып кетіңіз. Ал егер футбол тарихы туралы тағы да қосымша ақпарат білгіңіз келсе, әдеттегінде e-history.kz сайтынан оқи аласыз. Біз қоштаспаймыз. Тарих Агай.